Аргентинаның төл валютасы песо, долларға қарағанда 2,4% арзандады. Бұған түрік лирасының құлдырауы және елде тамыздың бірінде көтерілген коррупциялық дау-дамай түрткі болып отыр. Даудың басы бұрынғы үкмет кезінде жоспарлау министрлігінде көлік жүргізушісі болып жұмыс істеген Оскар Сантенаның күнделігі. Ол күн сайын дәптерге түрлі кәсіпкерлер мен шенеуніктерге пара тасығанын жазған. Және де Оскар Сантена жалпы алғанда 160 миллион доллар көлемінде ақша тасыған екен. Осы жазба жария болғаннан кейін тергеу басталып 17 адам тұтқындалды. Ал күдіктілер арасында елдің экс-президенті Кристина Киршнер де бар. Тергеу әлі жалғасып жатыр.